Ақшта соңғы бірнеше күн ішінде табиғат апатынан 42 адам ажал құшты. Олар торнадо мен су тасқыны салдарынан көз жұмды. Қазір Техас штатындағы жағдай қиын болып тұр. Мұнда бірден бірнеше дүлей дауыл ұйтқыған. Штаттағы 4 бірдей өңірде төтенше жағдай жарыланды. Оклахомада туласы жауған өсер соңы су тасқынына ұласқан. Оның үстіне алдағы күндері өңірде күн күрт суытуы мүмкін деген болжам бар. Ал Нью-Мексика штатын қалың қар басты. Салдарынан мұнда 178 жол көлік апаты тіркелген.